Өзгеде ақпарат, облыс әкімі Ералы Тоғжанов самбадан әлем чемпионы, Рамазан Мамаев пен дзюдодан әлем біріншілігінің қола жүлдегері Бауыржан Нарбаевты қабылдады. Кездесуге әлемдік бәсекеде қазақ еліне жүлде сыйлаған спортшылар мен олардың ата-анасы және бапкерлері қатысты. Облыс басшысы спортшыларды әлемдік аренадағы жарқын жеңістерімен құттықтап, алғыс айтты. Кездесуде чемпиондар өздерінің жеңісті жолдарын айтып, алда бұдан да зор белесті бағындыру үшін еңбектенетіндерін жеткізді. Өңірде спортшыларға қашан да қолдау бар екенін айтқан облыс басшысы жеңімпаздарға естелік сыйлық пен қаржылай сыйақы тапсырды. Жастық кездеріңіз өзінде қаншама уақыттарыңызды осы мына бір бағытқа бөлу ол оңай емес, бірақ сіздер оның жігерлерің бойларыңызда ерекше. Деді осы әр уақытта айтады, мына бір қай мамандық болмасын, қай сала болмасын, егер сол мамандықты терең игеретін болсаң, сен жеңіске жетесің. Сіздер оны жеңіске жеттіңіздер. Өмірде алда талай болашақта мүмкіндіктеріміз алда деп ойлаймын. Еліміздің мүмкіндігі